Түркістанда жаңа кинотеатр ашылды. Бұл кинопарк компаниясының 24-ші тұсау кесері. Еліміздің Нұр-Султан, Алматы, Шымкент және тағы 10 қаласында қызмет көрсететін орталық енді облыс орталығында іске қосылып отыр. Жаңа кешеннің ашылу салтанатына Түркістан қаласының әкімі мен отандық киноиндустрия жұлдыздары қатысты. Жалпы шаһардағы кинопарк ішінде 4 зал бар және бір уақытта 446 көрерменді қабылдай алады. Рухани Астанадағы кино әлемінің ерекшелігі ұлттық дизайнға ерекше көңіл бөлінген заманауи ең озық технологиялармен жабдықталған орталықта барлық орындықтар мен кілемдер қазақтың ойы өрнектерімен безендірілген. Қаланың орнаменттері, өзіміздің қазақтың орнаменттері біздің дәстүрге байланысты осында ерекшелігі бұрын орындықтары әдейілеп осы Түркістанның біздің орнаменттері қолданылып жасалған біздің дәстүрлік кинотеатр. Сол жағынан өзінің ерекшелігі бар. Басқа кинотеатрға. Кино деген бұл халықтың нәрсесі. Ең қол жетімді былай қарап отырсаңыздар, адамдарға ойын сауықта. Басқа жерге барсаңыз көп неге деп, бұл жерде мысалға билеттер бізде 1000 теңгеден бастап 2000 теңгеге дейін. Таңертең келсең әлде де біздің акциялармен келсең 1000 теңгеден де билеттер бар. Бізде барлық адамдарға барлық сегменттегі адамдарға барлығына қолайлы бағалармен киноға келуге болады. Бұндай кинотеатрлар болмаған. Қазір ашылды осындай кинотеатр. Өте біз қуаныштымыз. Шымкентке барып көретінбіз. Шымкент қаласында кинотеатр бар еді. Сол жақта кинотеатрға баратынбыз. Енді осында ашылғанына өте қуаныштымыз. Қазір осы кинотеатрға келетін боламыз.